Тақтау халықаралық теңіз порты кеңейет. Сыйымдылығы жоғары танкерлер мен алып кемелерді қабылдай алатын құрық портын дамыту үшін Ақтаудан жаңа портқа дейін Боржақты Ерсай темір жол салынады. Биыл іске қосылған Жезқазған Бейнеу темір жолының бойымен жолаушылар пойызы жүре бастайды. Қазақстан, Түркменстан мен Иран елдерін байланыстыратын халықаралық темір жолмен жаңа жүктер жөнелтіледі. Еліміздегі өңіраралық байланысты нығайтып, жаңа жолдар салу осылайша алысты жақын ету елбасының нұрлы жол атты жолдауының басты бағыты. Келер жылы Маңғыстау облысында көліктік логистикалық инфрақұрылымдарды дамыту бойынша бірқатар жұмыстар атқарылады. Біз темір жол көлігі тасымалындағы қауіпсіздікті қамтамасыз етіп, елбасы жолдауын жүзеге асыруға дайынбыз, дейді Маңғыстау облысы көліктік бақылау инспекциясының ұжымы. Қазіргі таңда тұрақты дамудың қазақстандық модель бүгінде бүкіл әлемге үлгі. Осының дәлелі ретінде Маңғыстау облысында жаңа өзен болашақ жаңа темір жол торабына қосылып, елімізді Түркменстан мен Иран елдері арқылы дүниежүзімен байланыстыратын жаңа бағыт ашылды. Бағыт ашылуының арқылы экономикамыздың көркеюіне айрықша үлес қосылды. Тағы да басқа Бейнеу Тассай жаңа жол торабы тапсырылуда. Инспекцияның тарапынан жол көлігін қауіпсізді пайдалану қамтамасыз ету мақсатында оларын бақылау және қадағалау жұмыстарын жүйелі түрде жүргізіп жұмыс жасалып жатыр.